Бізде жолдар құрылысының сапасын тексеретін техникалық бақылау мекемесі бар. Бірақ республикалық бюджеттен бөлінген қаржыға салынатын жолдар ғана техникалық бақылаудан өтеді. Жол зертханасы республикалық бюджет ақшасының рәсуа болмауын қадағалайды. Ал аудан, ауыл арасы, қалайшы жолдарының құрылысына бүгінге дейін мән берілмеген рас. Оған біздің қаладағы жолдардың қазіргі сыйқы куә. Бірінші железный көпір дейміз, ол жаңа бізде Ақтөбе облысында көпір жоқ, сол көпірді былтыр салым істенді, бұл деген әрбір қаражаттар бар төленбеген, соны төлейді. Мәметов көшесіне бұл шымасы қалды, онда ертең осы күн қолайлы болғанда, ол шымасында істеп, Мәметов 6 жолақ көше ғой, соны өте жақсы көше болды, ол істелінеді. Жаңағы деген Селмаштың деген путепроводын салынып атыр, бұл деген 1 миллиард теңге республикадан бөлінді, қалған деген облыстан бөлініп отыр. Биыл бір жағын жасап, қолдануға, пайдалануға беріледі. Екінші жағын, жаңа жүріп жатқан бүгінгі көпір бар, оны деген бұзып тастап, деген қайтадан орнына жаңа көпір салады. Сонда деген үлкен бізде путепровод болады. Ол путепроводта 4 жолақ, екі жағынан немен өте жақсы немен. Келесі жылдан бастап елде жалпы жол құрылысына айрықша мән берілмек. Ол үшін әр облыста сапа орталығы құрылғалы жатыр. Біздегі орталық қазір әділет департаментінде тіркеуден өтіп жатыр. Облыстағы автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 7 шақырымға жуық. Оның 1900 шақырымға жуығы ғана республикалық деңгейде. Облыс автожолдарының тең жартысының жағдайы қанағаттанарлық деңгейде. Алға қандаға Шұбар Байғанин Шалқарды қаламен байланыстыратын жол жоқ деп айтуға болады. Бірақ Ақтөбе Атырау тас жолының құрылысы аяқталғанда бұл проблема біраз жеңілдеу керек. Россия Федерация шекарасының жолына біздер жылды бастап кетті. Қазір 160 химердігер Юнисерф дейтін компания жұмысты бастап кетті. 160-тен 220-ға ши ол жерде Тадини групп, СМС группы екеуі бірге сол жұмысты істеп жатыр. Ар жағында спик аккорд жұмыстарын істеп жатыр. И шекараға ши 275-тен бастап 330-ға ши ол жерде спик аккорд жұмыстарын Тадини групп екеуі бірге жұмысты жүргізіп жатыр. Өте сұрақты республика жолдары бойынша бізде көп сұрайтын жол ол батыс бен біздің деген центр запад деп жол, сол жолды сұрап жатыр қазір. Центр западта бізде оған жобалық құжат смета құжаттары дайындалып жатыр. 2019-да 7 участке бөлінген, оның жобалық смета құжаттарын деген дайындап тапсырылады комитетке. Ал Орскке қарай 45 шақырым жол 1,5 миллиард теңгеге жөнделіп жатыр. Жұмыстар биыл аяқталады. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.